Дональд Трамп АКШ президенттігіне ресми түрде тағайындалысымен ағы жаңа президент әкімшілігінің негізгі жоспарларын жариялады. Онда энергетика мен сыртқы саясат, жұмыс орындарын ашу және елдің қорғаныс мүмкіндігін артырып, ішкі қауіпсіздікті күшейту сонымен қатар сауда саясатында атқарылатын жұмыстар жайы айтылған. Мәлімдемеде елді елең еткізгені АКШ-тың транс-тынық мұхиттық сауда әріптестігінен шығу жоспары. Оған қоса жаңа билік солтүстік америкалық еркін сауда айналымы туралы келісімінен де бас тартуы ғажап емес.